сіздердің барлықтарыңызды көргенімізге өте қуаныштымыз. Жаратқан иенің сөзінде Забур жырларында былай делінген: жаратқан ие мейірімділігі үшін адамзатқа жасаған керемет істер үшін мадақталсын, оған мадақтау құрбандығы әкелінсін, істері әнмен жариялансын деп. Бізде көп сұрақтар болады, неге өлең айтасыңдар деген. Біз қазір келі сөз айтып жүрміз ғой, социальный сектор арқылы. Сол жерде көп сұрақ болады, не себепті өлең айтасыңдар, неге тыныш отырып жай ғана нажат етпейсіңдер ма деп. Бірақ адамның іші қуанышқа толған кезде, оны әнмен шығарған кезде, оның өзі киелі кітапта жазылған. Сол себепті жаратқан иенің атын мадақтайық, оған ән салайық, әрдайым солай іштеріңізде қуаныш толып жүре берсін. Қазір бір-біріңізге қарап, көргеніме қуаныштымын деп айтып қойсаңыздар. Жаратқан иенің алдында әрбір адамзат келіп, оның атын мадақтайды. Ол бізді өзіне рухани жағынан ұқсас қылып жаратқан. Сол себепті әр қайсыңыз қымбатсыздар, және қазір оның атын бірге мадақтайық.
мадақтаймын мен оны, дақтаймын әр күні, оның атын мадақтаймын. Қорықсам, сенім бар дейсің, егер қорықсам.
Thank you.
жалғыз өзің әкем, жалғыз өзің әлемімсің әкем.
Oh,